алматыдағы үйлердің 73 басқарудың жаңа түріне көшті бұл туралы коммуналдық инфрақұрылымды дамыту басқармасының басшысы данияр қырықбаев мәлімдеді аталған реформа басталғалы бері қаладағы тұрғын үйлерді қамту үшін үш жарым мың жиналыс өткізіліпті өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингіндегі ақпарға сүйенсек қазір шақарымызда 8879 көппәтерлі тұрғын үй бар на бүгінде бес мың бір жүз жетпіс тұрғын үйдің төрт мың басқарудың жаңа түріне өтті мұның ішінде мың бір пәтер меншік иелерінің бірлестігінде ал үш мың жай серіктестік болып отыр нәтижесінде басқару бағыты өзгерген үйлер жетпіс үш пайызға жетті ал қаланың инженерлік инфрақұрылымын тұрақты дамыту үшін қазір 77 жоба іске асып жатыр бұл қатарда мегаполис тұрғындарын сумен және электрмен жабдықтау жылу жүйесін жаңарту мен жарықтандыруда жолға қойысында күрделі мәселелер бар биылдың өзінде 22 магистралды көшені жаңғырту мен төрт нан астам жарық нүктесін ауыстыру жоспарланды дейді басқарма басшысы на сегодняшний день совместно с районными акиматами әр аудан бірлесе отырып біз 511 жарықтандырылмаған көшенің тізімін жасадық ендігіде оларға 6854 шам 6705 тірек орнатуды жоспарлап отырмыз